піскенеттер жиналып қапты. Картоп қосып, запеканка дайындаймын. Арасына пияз қосып, ет тартқыштан өткізіп алдым. Үстіне ас көк. Бұл жерде көк пияз бен укроп, қара бұрыш, дәміне қарай тұз және бір жұмыртқа. Бәрін жақсылап араластырып аламыз. Картоп та дайын. Үккіштің ірі көзінен өткізіп алдым. Крахмалы кетіп, қарайып кетпес үшін суға салып қойдым. Форманың ішіне сары май жағып алдым. Енді түбіне картоп саламын. Шамалы қызыл бұрыш себемін. Тұз. Енді етін саламын. Ет пен картошка тығыз болу үшін үстінен осылай басып шығамын. Күзде қатырып алған қызанақтарым, соларды еттің үстінен салып шығамын. Тағы бір қатар картоп саламын. Екі жұмыртқа алдым. 150 грамдай сүт дәмін келтіріп тұз саламыз. Картоптың үстінен құямын. 180 градуста қызып тұрған духовкада 40 минуттың көлемінде дайындап шығарамын. Міндетті түрде фольгамен бетін жабамыз. Дайын болуға 10 минут қалған кезде ашып пісіреміз. Запеканка дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.